Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда 40-қа жуық жұмысшы 4 ай бойы алмаған ақшаларын кімнен даулайтындарын білмей жүр. Адал еңбек ақынан қағылғандар тіпті жұмыс берушілердің кім екенінен де бейхабармыз дейді. Елімізге не жалақымыз жоқ, елдің бәрі осы неге қарап отыр. Бәрінің бала шағасы бар, кредиттері бар, ипотекасы бар деген сияқты. 65-05 әскери бөлімінде осыған дейін болмаған лазарет ашылды. Бұрынғы сарбаздардың жатын орны күрделі жөндеуден кейін 50 орындық медициналық ғимарат қайналды. Қаламызда мүмкіндігі шектеулі жандар арасында шаңғы жарыс ұйымдастырылды. Қарағандыда 40-қа жуық жұмысшы 4 ай бойы алмаған ақшаларын кімнен даулайтындарын білмей жүр. Өйткені жұмысқа қабылдаған мердігер компаниямен келісімшарт жасалған жоқ. Жалақыдан қағылған азаматтар тіпті жұмыс берушілердің кім екенінен де бейхабармыз дейді. 40-қа жуық азамат міндеттерін аяқтағанымен жұмыс орнын күнде келіп торуылдайды. Барлығының мақсаты бір – 4 ай бойғы жалақын алу. Күзден бері қолдарына көктейін тимеген азаматтар пәтер ақысымен несиені төле уақытының өтіп кеткен аздай азық түлік алатын ақша жоқ деп қапалы. Енді мінекей не жалақымыз жоқ, елдің бәрі осы неге қарап отыр. Бәрінің бала шағасы бар, кредиттері бар, ипотекасы бар деген сияқты. Бізге 140 мың жалақы уәде етті. Жұмысты ерте тапсырсаңыздар бірден төлейміз деді. Бірақ 42 айында 30 мың теңге берді де осымен бітті. 40-қа жуық жұмысшы мемлекеттік бағдарламамен салынған мына көп қабатты тұрғын үйдің пәтерлерін жөндеп, су жүйесін реттеуге осыдан 4 ай бұрын кіріскен екен. Барлығы қара жұмысты интернет желісі арқылы тапқандарын айтады. Әуелі 140 мың теңге уәдеткен мердігерлер 30 мыңнан төлеп ақыры үшті-күйлі жоқ болған. Еңбеккерлердің әрқайсына құрылыс компанияның 300 мың теңгедей берешегі бар, бірақ оны кімнен даулайтындарын білмейді. Өйткені қос тарап арасында келісімшарт жасалмаған. Сергелденге түскен құрылысшылар баспаналарды жөндеткен басшылардың аты түгелі компания атауынан да бейхабармыз дейді. Жанағы Яшаға жолықтық. Яша деген, короче, мен бұл жердің директорымын дейді. Фамилиясын да білмейміз, организацияны да білмейміз, айтпайды, бәрін жасырады. 16 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысын мердігер компанияға тапсырған әкімдік өкілдері бекітілген ақшаны кешіктірмей бөлгендерін айтады. Қарағанды қаласының әкімдігінен ешқандай құқық бұзушылық кеткен жоқ. Өйткені тендер ұтып алған компанияға ақша толықтай бөлінген. Дегенмен жағдайды шешуге тырысамыз. Ал жұмысшылардың жалақсыз қалғаны өзге құрылыс компанияның кесірі екен. Өйткені пәтерлерді уақытылы тапсыру үшін АСК құрылыс компаниясы қосымша жұмыс бригадасын жалдаған. 1 миллион 600 мың теңге бөліп берген негізгі құрылысшылар шығынға өзімізде батып отырмыз дейді. Қос ағайынды өз көмектерін ұсынды. Біз келісіп ақшасында бөлдік. Бірақ анықталғандай олар не адамдарға жалақы төлемеген, не жұмыс жоспарын аяқтамаған. 4 айдан бері соқыр тиін алмаған жұмысшылардың мәселесін енді еңбек инспекциясы реттейтін болады. Ондағылар келісімшарттың болмауына қарамастан тексеріс тағайындапты. Егер заң бұзушылықтар анықталса, іс жауапты органға жіберілмек. Ал пәтерлерді жөндетіп жалақымен жартпаған белгісіз мердігерді қазір прокуратура өкілдері іздеуге кірісті. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда қыс басталғаннан бері 60 мәрте автокөлік қозғалысы шектелген. Оған қоса апатты құтқару іздестіру барысында 200-ден астам адам құтқарылып, 900-ы эвакуацияланды. Сонымен қатар тұрғындар өрт шығу кезінде және суға түсу маусымында қауіпсіздік ережелерін сақтамау салдарынан келеңсіз оқиғалар көбейген. Бұл мәселелерді төтенше жағдайлар департаментінің басшысы өңірлік коммуникациялар орталығында өткен брифингте мәлімдеді. Өткен жылы төтеншіліктер жол бойындағы 3000-ден астам жол көлік апаттарында көмек көрсеткен. Онда 1000-ден астам зардап шегуші құтқарылып, 5000-дай адам эвакуацияланды. Өткен жылы жалпы 2000-дай апаттық жағдайлар тіркеліп, 84 адам зардап шекті және 65-і қаза болды. 88 миллион теңге шығын келді. Қыс мезгілінде республикалық облыстық маңызды жолдарда 28 жылыту орындары, 123 сервистік нысандар, 7 трассалық медициналық құтқару бекеттері қызмет атқаруда. Еліміздің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге алда көптеген міндеттер қойылған. Атқарылған жұмыстардың нәтижелері сапалы болуы, құтқарушылардың ерен еңбегін бағалау үшін әлі қызмет талай етпекпіз.
Сондай-ақ, өрт қауіпсіздігін сақтау мақсатында өткен жылы 2000-нан аса тексеріс жүргізіліп, 4000-дай заңбұзушылық тіркелген. 37 миллион теңге айыппұл салынды. 2000-ға жуық өрт оқиғасы тіркелді. Қайғылы жағдайда 43 адам қаза болды. Бұл жағдайлардың көпшілігі жекеменшік секторларда болған. Оған қоса суға түсу маусымында да адамдар қауіпсіздік сақтау ережелерін ескермейді. Қорғалмаған аймақтарда және ішімдік ішіп суға түсетіндер азаяр емес. Сондай-ақ, құтқару қызметі жаңа техникалармен толығып жатыр. Аймағымызда көктемгі су апаттары жиілеп кеткендіктен арнайы тікұшақ алу да жоспарлануда. Осы 18 жылға біздің бюджетке бөлініп отыр қаражат, жаңағы Қазавиаспаспен тікелей договор болып, жаңағы тікұшақ Қарағанды облысына осы биылғы жылға жоспарлап отырмыз. Бүгінгі таңда қыс мезгілінде келеңсіз оқиғалардың алдын алу үшін 2600 адам 800 бірлік техника дайын тұр. Олардың бәрі алдыңғы төтенше оқиғаларда тиісті қызметтерге жұмылдырылған. Алдағы уақыттарда да өз жұмыстарын жоғары деңгейде атқарады дейді облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 31 қаңтар 65:05 әскери бөлім үшін айтулы күн болды. Себебі бұл орталықта дәл осы күні отан қорғаушыларға арналған медициналық лазарет ашылды. Бұрынғы сарбаздардың жатын орнын күрделі жөндеуден кейін 50 орындық медициналық ғимаратқа айналды. Жалпы әскери лазареттің құрылыс жұмыстарына 14 миллион қаржы жұмсалған. Енді ұлттық ұлан жауынгерлеріне стационарлық ем алу бойынша қиындықтар туындамайтын болды. Себебі жаңадан ашылған медициналық нысанда барлық жағдай жасалған. Сонымен қатар орталықта білікті мамандар қызмет атқарады. Қазіргі уақытта әскери лазаретті 20-дан аса дәрігер жұмыс жасауда. Бұрын біздің офицерлер келісім шарт бойынша қызметкерлер басқа ішкі істер департаментінің госпиталінде, қалалық ауруханаларда ем қабылданған. Қазіргі таңда өзіміздің лазаретте стационарлық ем қабылдауға 50 кісілік жағдайымыз бар. Осы лазаретте бұрынғы лазаретімізде біз тек қана солдаттарды емдесек, қазіргі таңда Қарағанды қаласының және осы орталық өңірлік қолбасшылыққа қарасты бүкіл әскери қызметкерлерге стационарлық және амбулаторлық көмек көрсетеміз. 2017 жылы осы әскери лазареттің құрылыс жұмыстарына арнайы мемлекеттен 14 миллион теңге бөлінген. Сонымен қатар ағымдағы жылы осы орталыққа тағы да мемлекеттік бюджеттен 160 миллион қарастырылған. Медицина қызметінің басшысы подполковник Абдурахман Рауан Мырзаның айтуынша, бұл қаражат лазаретті толық медициналық құрал жабдықтармен жабдықтауға жұмсалады екен. Енді мен өзім ойлайтыным, осы әскери бөлімге 65:05-ке только бұл әскери бөлімге ұлттық ұлан әскеріне үлкен мейрам күні. Лазарет ақырғы 4 жыл шамасында бұндай үлкен лазарет ашылмаған. Өте қуаныштымын, өзім де осы әріптестерім де қуанышты. Бұның бәрі енді біздің бас қолбасшының бұйрығымен дегендей, ол кісінің үлесімен осындай лазарет ашылып жұмысқа беріліп жатыр. Бұл лазареттің ашылуы медицина қызмет басшыларының және ұлттық гвардия әскери бөлім дәрігерлерінің біліктіліктерін одан әрі арттыруға үлкен көмек дейді мамандар. Қызметкерлердің сөзінше, бұл орталық ұлттық гвардия қолбасшысы генерал-лейтенант Руслан Жақсылықовтың бастауымен жүзеге асқан көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балалардың таланты шекарасыз. Аймағымызда осындай атаумен тұңғыш рет халықаралық байқаудың қалалық іріктеуі басталды. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы мен салют талантов жобасы аясында өтіп отыр. Аталмыш фестивальді Қарағанды қаласы әкімінің қолдауымен білім бөлімі ұйымдастырған. Жас таланттардың ішінен суырылып шыққандары шетелге жолдама алмақшы. Бексұлтан Өртенов – балалардың таланты шекарасыз фестивалінің үміткері. Кішкентай кезінен бастап әртүрлі байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болған. Бүгінгі сайыста фортепианода өнер көрсетпек. Маңыздысы жеңу емес, қатысу, дейді жас талант. Бастысы мен қатысқаным негізі. Я мен негізі қатыстым. Негізі мен бірінші жүлдеге орын ие лауреат. Біз осы бүкіл жарты жылдықты тек осы бразильский карнавалды ойнап дайындалдық.
Қалалық бюджеттен алғаш рет шығармашылық дарынды балалардың халықаралық жарыстарға қатысу үшін 13 миллион теңге қарастырылған. Осы ақшаға байланысты қосымша білім беру ұйымдарының 40-қа жуық жасөспірімдер шетелге шығуға мүмкіндіктері болады. Таланттар тартысын бағалауға шаһарымызға белгілі тұлғалар қазылық етпекші. Ұйымдастырушы тараптың айтуынша, аталмыш жоба жас талапкерлердің әлемдік сахнаға шығуға бірден-бір себебі. Енді бүгін осы конкурсының нәтижесі, яғни байқаудың нәтижесі бойынша ең мықты, ең жақсы балалар аламыз деп ойдамын. Яғни біз әлемде өзімізді, Қазақстанды жақсы көрсетеміз деп ойлаймын. Және де осы бұл Қарағанды қаласының осы бүгінгі байқаудың нәтижесі әлі бірнеше күн болады. Нәтижесі Қарағанды қаласының күніне байланысты. Іріктеп алынған жас таланттар наурыз бен мамыр аралығында өтетін халықаралық байқауға жолдамалады. Атап айтсақ, Прага, Франция және Рим елдері. Ал жас суретшілерді Италиядағы пленерге жібермекші. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ шаһарымызда балаларға арналған спорттық киімнің үздік дизайнері анықталды. Алғаш ұйымдастырылып отырған байқаудың жеңімпазы Наталья Белокопытова атанды. Ол шығармашылық додаға өзінің патриот деп аталатын топтамасын ұсынған. Енді Наталья алдағы уақытта өз жобасын кең ауқымда жүзеге асыра алады. Подиум алаңында кішкентай сәнгерлер дизайнер ұсынған үлгілерді киіп көрсетуде. Жалпы шараны ұйымдастыруға Фортуна тігін фабрикасы мен Проимидж агенттігі ұйытқы болған. Бұл жоба өңіріміздің дизайнерлерінің эксклюзивті туындыларына сихаттап, сәнгерлер шығармашылығын қолдауға бағытталған. Бастапқы кезінде 12-ге жуық өтініш келіп түскен, алайда барлық тігінші өз жинақтарын уақытында көрсете алмады. Нәтижесінде үздік деген атаққа 4 дизайнер бақ сынасты. Солардың бірі Сымбат Жақсыбаева. Киім тігумен айналысып жүргеніме бір жылдай уақыт болады, дейді жас дизайнер. Ол аталмыш байқауға Золотая коллекция атты жинағын ұсынды. Қазақи нақышта оюланған, әдемленген сондай национальнымен тігілді курткаларымыз. Жолдасым не болған спортсмен болғандықтан өзіміз сондай спорттық киімдер тіккіміз келген. Сондықтан өзіміздің идеямызды жалғастыруға осылай бізге көмек болды осы проект. Байқау қатысушыларына міндеттелген тапсырма спорттық киім, күртеше мен желетке тігу болатын. Өз үлгілерін жүзеге асыруға Фортуна тігін фабрикасы айтарлықтай көмек көрсеткен. Олар барлық шығынды өз мойындарын алған, тіпті шикізаттан бастап ұсақ-түйек бөлшектерге дейін. Бұдан бөлек мамандар мемлекеттік стандартқа сәйкес жұмыс жасауға атсалысқан. Созданы практически все условия, фабрика, конструкция. Тігін фабрикасы барлық жағдайды жасады. Тіпті әр дизайнерге мамандар жеке тақалап, өз тәжірибелерімен бөлісті. Сондая қажетті заттардың барлығын фабрика өзі берді. Кез келген уақытта тігін бөлмесі де ашық болды. Бұның бәрі біздің дизайнерлерге тегін ұсынылды. Ең үздік дизайнер атағын Наталья Белокопытова жеңіп алды. Қазылар алқасы киімге ғана емес, аксессуарларға да ерекше назар аударған сән шеберінің идеясын жоғары бағалады. Ол сондай-ақ ақшалай сыйлықпен қоса тігін фабрикасымен келісім шартқа қол қою мүмкіндігіне ие болды. Жақын арада қала дүкендерінен балаларға арналған спорттық киімдерді сатып алуға болады. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық Special Olympics қоғамдық бірлестігі шаңғы жарысын ұйымдастырды. Онда 40-қа тарта мүмкіндігі шектеулі жан баптарын сынады. Халықаралық International ұйым ұйымдастыратын жарысқа 50-дей спорт түрі кіреді. Бұл мекеменің елімізде және облыста құрылғанына 26 жыл болыпты. Биылғы шаңғы жарысы қалалық деңгейде ғана өткізілді. Special Olympics халықаралық ұйымның бөлімдері 72 елде бар. Бұл ұйымның Қарағандыдағы филиалы үнемі түрлі шаралар ұйымдастырады. Бұл жолғы шаңғы жарысында спортшылар 500 және 1000 метр қашықтықта жарысады. Жарыс ақпанның 1-2 күндері аралығында өткізілуде. Филиал директорының айтуынша, осынау жарыстарға қызығушылар жылдан жылға көбейіп келеді. Тем не менее к нам приехала Тимир Сарань. Мұнда Сараннан және медико-әлеуметтік мекемесінің емделушілері, жетім балалар үйі мен даму мүмкіндігі шектеулі балалар оқитын мектеп-интернаттардың тәрбиеленушілері де қатысуда. Жарысқа қатысушылар 14-18 және 18 жастан жоғары жастағылар болып, екі топқа бөлініп сайысады.
Мүмкіндігі шектеулі 40 атлеттің арасында психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемелердің емделушілері де бар. Әбдірахман Есмағамбетов шаңғыдан жарысып бірінші орын алу арманы болатын. Ол басқа да ойындарға да қызығады. Әбдірахман жарыстан озатынына да сенімді. Я в этом году первый раз участвую. Мен бұл жарысқа биыл бірінші рет қатысып отырмын. Спорттық жарысқа қатысу менің дамуыма ықпал жасайды. Мен осы жарысқа қатысып бірінші орын алғым келеді. Special Olympics қоғамдық бірлестігі 1992 жылы құрылғаннан бері көптеген қарағандылықтар халықаралық жарыстарға да қатысып жүр. Себебі дамуы шектеулі балаларды жарысқа арнайы мамандар дайындайды. Гүлзира Сағындықова да осындай жастар тәрбиелейді. Бұлардың енді психоневрологический диспансер ол бізде. Бұлар өздерінің көңіл күйлеріне байланысты осы спорттық шаралармен айналысып тұрады. Қазір олардың спорттық шараларға қатысқаннан кейін бұлардың уже нелері бәрі көтеріліп. Көңіл күйлері көтеріліп, спортқа деген белсенділіктері арта берді. Екі күнге созылған жарыс мүмкіндігі шектеулі жандардың өз қабілеттерін көрсетуге және шыңдауға әсер етеді. Осындай жарыстардан соң олардың көңілдері көтеріліп, өмірге қызығушылығы артады дейді мамандар. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы екінші мәрте қатарынан сырт айдында биіктен көрінді. Бұл жолы ангарлық Ермак командасымен бақ сынасқан жерлестеріміз 0-6 есебімен айқын жеңіске жетті. Осы кездесуден соң кеншілер командасы турнирлік кестеде үшінші орынға орналасты. Арқа жігіттері Ангар қаласына жеңіс үшін келгендерін дәлелдеді. Ойынды қарқынды бастаған жерлестеріміз 4-ші минутта есеп ашып та үлгерген болатын. Алғаш болып Данил Ердаков нәтижелі соққымен көзге түсті. Бұдан соң араға 6 минут салып Станислав Альшевский қарсыластың қақпашысын тағы да қапы қалдырып, таблодағы көрсеткішті еселеді. Ангарлық жігіттер қанша тырысса да бірінші бөлімде есепті теңестіре алмады. Екінші кезеңді де кеншілер командасы сәтті бастады. Бұның дәлелі Евгений Назаркин соққан үшінші шайба болатын. Екінші бөлімнің нәтижесі бойынша Сарыарқа командасы 3-0 есебімен басым болды. Шешуші үшінші кезеңде айдын иелері кеншілер қақпасына қанша жорық жасаса да нәтиже бермеді. Керісінше арқа жігіттері басымдылық танытып, қатарынан 2 шайба соқты. Бұдан соң Сарыарқа ойыншысы Константин Сакалов осы ойындағы 6-шы шайбаны соғып, кездесудің нүктесін қойды. Есеп 6-0 Сарыарқа хоккей клубының пайдасына. Осы ойынның нәтижесінен кейін Сарыарқа командасы турнирлік кестеде 3-ші орынға орналасты. Жерлестеріміздің келесі кездесуі де сырт айдында өтеді. Бұл жолғы қарсыласы Красноярск қаласының Сокол клубы. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.